Құрметті жол жүрісіне қатысушылар. Жолдағы қауіпсіздік әсіресе балаларымызға қатысты мәселе біздің ортақ жауапкершілігіміз. Бүгінгі таңда бізді кәмелетке толмағандардың қатысуымен болатын жол-көлік оқиғаларының жағдайы ерекше алаңдатады. Жыл сайын осы қайғылы оқиғалардың салдарынан 300-ден астам бала қаза тауып, 4000-нан астам бала әртүрлі дене жарақатын алады. Бұл біздің қоғам үшін елдің демографиялық резервіне нұқсан келтіретін орны толмас шығындар. Осы жылдың алғашқы 4 айында республика аумағында балалардың қатысуымен 2000-нан астам апат тіркелді. Нәтижесінде 67 бала көз жұмды. 3000-ға жуық бала әртүрлі дене жарақатын алды. Мысал ретінде, Алматы облысында Мерседес маркалы автокөлігінің жүргізушісі жолдың жүріс бөлігіне жүгіріп шыққан 2-ші сынып оқушысын қағып кеткен. Бақытымызға қарай бала тірі, бірақ ол жарақат алды. Алда жазғы демалысты ескере отырып, біз ересек ұрпақ болып, жол қауіпсіздігі мәселелерінде белсенділік пен жауапкершілік танытуға шақырамыз. Біз балалардың қатысуымен болатын жол апатын алдын алуға және олардың көшелер мен жолдарда қауіпсіз жүріс-тұрыс дағдыларын бекітуге бағытталған бірлескен жұмыс жүргізу үшін барлық ресурсты пайдалануымыз қажет. Осыған байланысты 20 мамырдан бастап елімізде Абайлаңыз балалар акциясын өткіземіз. Бұл акция балалардың жолдағы қауіпсіздік мәселелеріне қоғамның назарын аударуға арналған. Сіздердің қолдауларыңыз бен белсенді қатысуларыңызға сенеміз. Бірге жолдарымызды қауіпсіз етейік. Естеріңізге сала кетейік, балалардың ұқыпты және жауапты мінез-құлықты тәрбиелеу баршамыздың міндетіміз, және ол халықтың көзқарасына байланысты. Өзіңізге және жақындарыңызға қамқор болыңыз. Жолда абай болыңыздар.